Облыста көктемгі әскерге шақырту науқаны жалғасып жатыр. Осы аптада Шымкент қаласындағы 35-те 748 әскери бөлімнің қатары 40 ақтөбелік сарбазбен толғады. Отан алдындағы борышын өтеуге асыққандардың қатары көп. Күніне мұнда 15-20 шақты жігіт медициналық тексерістен өтеді. Қуантарлығы дәрігерлер жыл сайын болашақ жауынгерлердің денсаулығы жақсарып келе жатқандығын айтады. Десек те жастар арасында майтабан және жүрек ауруы да кездеседі. Балдардың денсаулықтары қазіргі таңда жақсы деп айтуға болады. Майтабан екінші, үшінші сатылы артрозбен келеді. Сосын қан асылықтар аурулар бар балдарда кездесетін. Бірақ жалпы қазіргі таңда жас сарбаздардың денсаулықтары жақсы деп мен айталам. Көктемгі әскерге шақырту науқанының алғашқы легі 1 наурыз бен 30 наурыз аралығын қамтыды. Осы кезең арасында ұлттық қауіпсіздіктің шекара қызметі сапы 140 сарбазбен толықты. Бізде мемлекеттік күзет қызметі бар. Мемлекеттік күзет қызметі осы 13 сәуір күні 10 адам әскери қатарына жіберілді. Және қарулы күштерінде қазір 5 команда жасақталып жатыр. 5 команда бізде Шымкент қаласындағы әскери бөлімге 40 адам 17 сәуір күні жіберетін боламыз. Бізге биылға берген тапсырма қарулы күштер, бізде ұлттық қауіпсіздік комитеті бар, қарулы күштер бар, мемлекеттік күзет қызметі бар, Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы бар, төтенше жағдай министрлігі бар. Барлығы 1200 адам әскер қатарына биыл көктемгі әскер шақыру науқанына жібереміз. Жалпы көктемгі науқан кезінде облыста 1200-ден астам азамат әскерге аттануы тиіс. Бүгінге дейін 400-ге жуық ақтөбелік отан алдындағы борышын өтеуге жөнелтілді. Ботагөз Ахметжанова, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.